Қайырлы кеш көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат және сурдо аудармада Шырын Жанғабыл. Бүгін қазақтың ұлы ақыны, жазушы, ағартушы, қазақ әдебиетінің негізін қалаушы, философ, сазгер Абай Құнанбайұлының туған күні. 2020 жылы үкімет қаулысымен тура осы күн Абай күні мерекесі болып бекітілген. Ойшылдың мағынасы терең, көркем шығармалары адамзат баласын еңбекке, адалдық пен адамгершілікке, білімге, рухани дамуға шақырады. Қара сөздеріндегі өлең поэмаларындағы тәмсілдер әлі күнге дейін өзектілігін жоғалтқан жоқ. Біздің Абайдан аларымыз әлі де көп, сондықтан ұлы тұлғаны зерттеу мен дәріптеу жұмыстарын әлі де жетілдіруіміз керек дейді абайтанушы ғалымдар. Абай негізі тек қана қазақ халқы ғана үшін емес, адамзат үшін адам болуды насихаттаған ойдың ақыны. Ойға өзгеріс әкелген ақын. Абай адамдыққа өзгеріс әкелген ақын. Сондықтан да Абай ұлт таңдамайды. Әлемнің Абайға қызығып отырған басты себебі де сол. Абайды ұлттың ұстазы дейтін болсақ, тамыз айын Абайға қию керек. Абай тойы ол кигіз үй тігіп, ас беріп, тойдыман жасап, шушырқан болуды қалаған той емес. Тамыз айында Абайдың әндерінің байқауы, Абайдың қара сөздеріне талдау, Абай оқулары, жыл бойы Абайға байланысты, Абай шығармашылығына байланысты зерттеу жасап жүрген ғалымдардың еңбектерін бағалау, мемлекеттік Абай атындағы сыйлықтың орнын белгілеу деген сияқты мәселелердің барлығын тамыз айына қою керекті. Қалған уақытта жыл бойы Абайдың шығармашылығына ден қойып жұмыс істегендерді назарға алу керек деп ойлаймын. Біз Абайды аласартып алмауымыз керек. Абай биік деген сайын қазақ биіктейді. Абай биік деген сайын ұлт биіктейді. Абай Құнанбайұлы ескі жыл қайыру бойынша бүгін, яғни 10 тамызда дүниеге келген. Бір туар тұлғаның мұрасымен қазақ елі ғана емес, жер жаһан түгел сусындап жүргені рас. Бірақ ұлт ұстазының туған күні, туындылары, жалпы хакімнің кім екені ел есінде ме? Астаналықтардан сұрап көрген едік, бірге тыңдайық. Абайдың туған күні екенін білемін. Желілерде шығып жатыр. Көптеген өлеңдері бар. Қыз, күз, тағы да басқалары. Жоқ, білген жоқ. Білген жоқ. Туған күн білген жоқ. Қара сөздерінен басқа ештеңе білмейміз. Қандай нелері бар екенін білмеймін, сөз үшін айтамын. Өлең жазғандарын білеміз. Неше түрлі өлеңдері бар. Өзіміз мектеп кезінен бастап сол кісінің өлеңдерімен, жазуларымен өскенбіз енді. Үсті басы ақырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Енді біздің қазақ еліміздің атақты ақын, біздің мақтанышымыз, біздің енді қалай гордость. Ол ақын, жазушы, көп деген өлеңдері бар. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай жоқтанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен ғашық бол. Дана Абай, Дара Абай есімі ұмыт болмас үшін бүгін елордадағы Ерке Есілдің жағасында ұлықталып жатыр. Домбыра пати ұйымдастырылып, ғұламаның өлеңдерімен қара сөздері оқылып, әндері шырқалуда. Дәл қазір әріптесім Самал Қабышева жағалаудағы жаңалықтарды жеткізуге бізбен тікелей байланысты. Самал, ұлы Абай күнін астаналықтар қалай атап өтіп жатыр? Самал, тыңдап тұрмыз. Армангүл, ақынын ардақтаған астаналық ағайын Ерке Есілдің жағасына жиналды. Бұл жерде домбыра пати ұйымдастырылды. Дәл қазір біздің оператор сіздерге осы жердегі атмосфераны көрсет, қабыл алыңыздар. Шырқап өлеңдерін жатқа оқиды. Кезек өзіңізде. Өзімінің қарасы, көңілімнің санасы. Тамаша. Әсен пас болма әрнеге, өнер пас болсаң арқылан, сен де бір кірпіш дүниеге, тетеңін таппай бар қылан, қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқат кімде бар. Тамаша.
Абай Құнанбаев бірінші қара сөзі. Бұл жасқа келгенше жақсы өткіздік пе, жаман өткіздік пе, айыр бірталай өмірімізді өткіздік. Айтыстық, жұлыстық, тартыстық. Ал енді қалған өмірімізді не қылып және қайтып өткіземіз. Тамаша, тамаша, керемет, сіздерге үлкен рахмет. Міне, құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп тұрғандай, Абай атамыздың бай мұрасы, философиялық мәні зор шығармалары қанша уақыт өтсе де өзінің құндылығын жоғалтпақ емес. Абай ол дара тұлға, дана тұлға. Бүгін Абай күні. Абай ақынымыздың тек ұлылығын асқақтатып қана қоймай, ұлттық құндылықтарымызды ұлықтауға да негіз болған күн. Құрметті астаналықтар, дәл қазір Есілдің жағасына келіңіздер. Бұл жердегі атмосфера керемет. Абай күні құтты болсын. Армангүл? Керемет, рахмет, самал көп-көп. Абай күнін атап өту ұлттық мәдениет пен руханиятқа, ақындар мен жазушыларға, абайтанушыларға деген үлкен құрмет. Қалқалан мен кебекті айттың, әнеттен кеңгірбайды айттың, тек айтқан жоқсың. Алматыдағы Алатау дәстүрлі өнер театрында Абай әлемі концерт спектаклі өтті. Абайдың өмір жолымынан сыр шертетін концерттік спектакльде жас Абай, күрескер Абай, дана Абайдың үш бейнесі сомдалды. Есімі күллі әлемге мәшһүр Хәкім Абайды сахнаға бейімдеп, көрерменге ұсынған режиссер Фархат Молдағали. Кеште ақынның 20-дан астам әні жанды дауыста шырқалды. Ұлық тұлғаның ұлы бейнесін елімізге танымал сахна саңлақтары Болат Әбділманов пен Ерлан Біләл сомдады. Әлемнің ғалымдары Абайды Конфуцийден де жоғары қояды. Өйткені сол Конфуциймен бүкіл Қытай мемлекеті ұлы мемлекетке айналып отыр. Адамдықтың қарызы үшін қазіргі жастарымыз білімге, еңбекке, ғылымға соған қарай ұмтылып, елін жерін қорғауда өзінің патриоттық сезімдерін ояту, осының бәрі адамдықтың қарызы деп есептелінеді. Көрерменге ешқандай бір жаңағындай ауыр салмақсыз бір жақсы бір демалыс сыйласақ, Абайдың бізге айтып кеткен өсиеттерін, әндерін қайтадан бір құлағымызда, миымызда жаңғыртсақ деген ниетпен жасалған дүние. Абайдың туған күні Мәскеуде де аталып өтті. Қазақстанның Ресейдегі елшілігінің қызметкерлері, қандастар, студенттер ақынның ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, рухына тағзым етті. Жиналғандар ақынның өлеңдерін, қара сөздерін оқып, әндерін шырқады. Ұлы ойшылдың шығармаларын шетелде кеңірек насихаттауымыз керек, дейді шараға қатысушылар. Осы Абайдың өлеңдерін осы Мәскеу төрінде осыншама қандастардың басын біріктіріп, өлеңдерін оқу, ол өзіміздің өсіп жатқан ұрпақтар үшін өте маңыздылығы. Және де сыртта жүрген қандастардың басын біріктіріп, өзіміздің ұлы Абайдың өлеңдерін насихаттау, бұл алдағы келе жатқан ұрпақ үшін өте маңызды іс-шара. Франциядағы қазақтар да ұлы Абайды еске алды. Қазақстанның Франциядағы елшісі туризм және спорт министрлігі мен Париждегі қазақ диаспорасының өкілдері Абай Құнанбайұлының бюстіне гүл шоқтарын қойды. Бір туар тұлғаның туған күніне орай өтіп жатқан шарадан Франция астанасында жүрген тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес тікелей байланысқа шыққалы тұр. Нұрсұлтан, ұлы тұлғамызды ұлықтау рәсімі қалай өтіп жатыр? Тыңдап тұрмыз сізді. Кешар Қармангүл, біз дәл қазір Париждегі ақындар саябағында тұрмыз. Мұнда 2021 жылы желтоқсанда Абайдың бюсті орнатылған еді. Бүгін ұлы ақынның туған күніне орай салтанатты шара өтіп жатыр. Қазір ескерткішке гүл шоқтары қойылды, сондай-ақ ақынның өлеңдері шырқалды. Қазір менің жанымда осы шараны ұйымдастырған туризм және спорт министрінің кеңесшісі Диас Ахметшарып тұр. Диас мырза, айтыңызшы, шараға кімдер қатысып жатыр, қалай өтіп жатыр? Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барғалан демекші Абай атамыз. Бүгін Абайдың туған күні, қазақ кімдесе қазақ Абай дейді, дүние шар тарапты. Сол себепті бүгінгі Абайдың үлкен туған күні, үлкен мерекеміз олимпиада ойындарымен тұспа-тұс келіп қалды. Сол себепті жаңағы осы жердегі жергіліктің, елшіліктің көмегімен, мұрындық болуымен біз спортшыларымыз, өздеріңіз көріп отырсыздар, жергілікті диаспора өкілдері Абай атамыздың туған күнін атап өтуге келдік, гүл шоқтарын қойдық. Әрине, спортшыларымыз да жақсы өнер көрсетіп жатыр. Бүгін медаль аламыз деген сондай бір ойымыз бар. Бүгін енді осы үлкен ұлы атамыздың бүкіл қазақтың тойы ғой, сол себепті бұны атап өтмеске тағы болмады. Біз міндетті түрде қалған спортшылар көбі жарыста, бәріміз бас қосып осында жиналып отырмыз, осы скверде, паркте. Сол себепті бүгінгі той құтты болсын бүкіл қазақ дүние халқына.
Керемет емес пе, Париж төрінде ұлы тұлғамыздың есімі ұлықталып жатыр. Әрине, әрине, бұл тек қана Парижде емес, бүкіл дүние жүзінде таңертең біз ақпарат құралдарын қарап отырмыз. Шар тарапты әр қалада, әр елде Абай атамыздың туған күні аталып өтуде. Абай күні бүгін, сол себепті біз де өз тарапымыздан олимпиада ойындарымен бірге, спортшылармен бірге, жергілікті және әкім елшіліктің өкілдерімен бірге, сіздермен бірге осы үлкен тойды біз де атап өтіп отырмыз. Ертең олимпиада ойындары аяқталады. Бүрсігін Алла жаса біз бәріміз ауылға қайтамыз. Мереке құтты болсын, бұл енді біз үшін үлкен мереке. Жалпы айта кету керек, бұл ұлы Абайдың Франциядағы екінші ескерткіші, алғашқы ескерткіш 2016 жылы елдің Рен қаласында ашылған еді. Мына біз тұрған ақындар саябағында негізінен француз әдебиетінің көрнекті өкілдерінің ескерткіштері орнатылған. Шетелдік ақындардан тек Абай мен Пушкиннің ескерткіші бар. Бұл Абайдың тек қазақ халқы үшін ғана емес, әлем әдебиеті үшін орны ерек тұлға екенін аңғартады. Армангүл. Рахмет, Нұрсултан. Ақының шығармаларына қызыққандай Орталық Азия мен ықпалдастыққа жаһан елдері халықаралық ұйымдар қызығушылық танытып отыр. Осылайша өңірдің әлемдік арена субъектісі ретіндегі орнын бекітуге маңызды қадам жасалып жатыр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Орталық Азия ренессансы, орнықты даму және өркендеу жолы деген мақаласында осылай деп жазды. Қазіргі таңда осы бес елмен байланыс орнатуға мүдделі елдер қатары артып келеді. Бүгінге дейін Орталық Азия плюс форматында 9 саммит және жоғары деңгейдегі кездесу өткен. Біз мұндай мүмкіндікті бірлесе пайдалануымыз керек, деді президент. Соңғы жылдары Орталық Азия елдері арасындағы байланыста қарқынды дамып келеді. Кейінгі 5 жылда өзара сауда айналымы 2 есеге жуық көбейіп, 5,7 миллиард доллардан 11 миллиард долларға дейін артты. Өткен жылдың қорытындысы бойынша ішкі тауар айналымы 25%-ға өсті. Соның ішінде Қазақстанның Орталық Азия елдерімен саудасы былтыр 26,8%-ға артып, 8 миллиард долларға жетті. Бірлескен ірі жобалар оған қатысу елдерге қомақты пайда келіп қана қоймай, Орталық Азия экономикасының бүкіл құрылымын өзгертіп отыр. Астана әуежайында бүгін 10-нан астам рейс кешігіп, жолаушылар жолынан қалды. Келеңсіздікке тап болғандардың қатарында мәжіліс депутаты Бақытжан Базарбек те бар. Ол оқиға орнынан желіге видео жариялап, Air Астана әуе компаниясының президенті Питер Фостер жолаушылар алдына әрең шыққан жеткізді. А почему ущемляете наши права? Кому-то получается вы даете вылететь, а наши права, значит, не в счет. Уақытында діттеген жеріне жете алмаған депутат енді рейсті кешіктіретін әуе компанияларына айыппұл көлемін арттыруға кірісетінін жеткізді. Осы мақсатта әуежайлардың жұмысын реттейтін заңға өзгеріс енгізбек. Ал Air Астана әуе компаниясы Астана-Алматы бағытындағы рейстің 9 сағатқа кешігуін ұшақтың зақымдалуымен түсіндірді. Сондай-ақ әуе компаниясының 4 ұшағы бұзылып, оған жөндеу жүргізіліп жатыр. Бұл ұшақтарға бұған дейін Астанада жауған бұршақ зақым келтірген. Air Астана әуе компаниясы барлық қолайсыз үшін жолаушылардан кешірім сұрап, мәселені тез арада шешетіндерін жеткізді. Айта өтейік, жаңа ғана келіп түскен ақпар, таңнан кешіктірілген 10 рейстің алды тек 1 сағат бұрын ғана ұша бастаған. Соңғы рейс 21:50-де көкке көтеріледі деп күтілуде, яғни ұшақ. Ал Бразилияда ұшақ апатына байланысты елде 3 күн қаралы деп жарияланды. Оқиға кеше Сан-Паулу штатының Венеду қаласы маңында болған. Лайнер тұрғын үйлерге жақын жерге құлады. Оның бортында болған 62 адамның барлығы қаза тапқан. Әзірге апаттың себебі белгісіз. Ұшақтың 2 қара жәшігі табылды. Олар Бразилия қаласына сараптамаға жіберілген. Мамандар қазір жәшіктердің көмегімен ұшақтың неліктен құлағанын анықтап жатыр. Оқиға орнына өрт сөндірушілер, әскери полиция мен елдің азаматы қорғаныс департаментінің қызметкерлері барды. Марқұмдардың аты жөні анықталып жатыр. Ал лайнердің құлаған сәтін көрген адамдар үрейлі сәтті бастан кешкенін айтады. Ұшақ дәл үйіміздің үстінен ұшып өтті. Кенет күрт төмендей бастап жерге құлады. Лапылдаған жалын көрдік. Айнала өрт көрінді. Өте қорқынышты, үрейлі көрініс.
Ақштың Нью-Йорк штатында сұрапыл деби дауылына орай төтенше жағдай жарияланды. Өңірде нөсер жауын жауып тұр. Оның үстіне қатты жел соққан. Қолайсыз ауа райына байланысты тұрғындар үйлерінен шыға алмай отыр. Дүлей дауыл сағатына 26 шақырым жылдамдықпен солтүстік-шығысқа қарай ойса бастаған. Елдің ұлттық ауа райы қызметі Джорджиядан бастап Вермонт жағалауына дейінгі аймақта су тасқыны жүріп, құйын көтерілуі мүмкін екенін ескертті. Деби дауылы ақшқа апта басында соққы берді. Рейтердің мәліметінше, содан бері табиғи апаттан 8 адам қаза тапқан. Ал Ресейде орман өрті дес бермей тұр. Бір күнде 15 өңірде тілсіз жау 40 мың гектар орманды шарпаған. Әсіресе Иркутск, Томск, Самара өңірлері мен Бурятия, Алтай республикаларында жағдай мәз емес. Өртті сөндіруге 3 мыңнан астам маман 400-ге жуық техника жұмылдырылды. Осы жылдың алғашқы 6 айында іргелес елде қызыл жалыннан 1,2 миллион гектар жер жойылған. Мамандар биыл орман өрті өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп болатынын айтады. Жыл басынан бері өрттің тұтануына себепші болған 2000-нан астам адам айыппұл арқалады. Подразделение добровольной пожарной охраны. Тек Самара облысында бірнеше күнде аумағы 5000 гектар жерден асатын 4 орман өрті тіркелді. Сондай-ақ мамандар аумағы 1000 гектардан асатын 37 өртті өшірді. Қызыл жалынның таралуына құрғақ шөптің жануы себеп болған. Елге оралсақ, егін алқаптарында судың 40% ысырап болып далаға кетіп жатыр. Солардың қатарында Жетісу облысы да бар. Өңірде гидроқондырғылар мен арық каналдардың дені тозған немесе істен шыққан. Енді осы мәселені шешу мақсатында 2026 жылға дейін кешенді жоспар құрылып, қомақты қаржы бөлініп, арықтарды жаңарту жұмыстары жүріп жатыр. Қуаныш Қанатұлы айтсын. Жаздың аптап ыстығында көксулық диқандар алқап басында бір жағынан су шығарып, егінін суарса, екінші жағынан канал тарту жұмыстарын өздері бақылап кетеді. Себебі арық суы дұрыс бұрылмай өнімді шіртіп жіберу мүмкін. Қазір мұндағы шаруалардың бар тілегі жаңа каналдың жылдам салынуы. Жаңадан не сабатыр дейді, бетоннан ұлатып су қашпайды дейді. Бұл енді елдің айту бойынша жақсы деп атыр. Енді ана жерге сінбейді, полямыздың басына промой келеді. Сол жағы жақсы деп атыр енді. Әтүрі суға пәке тапшылық жоқ, енді тезірек бітіп, сол енді жақсы болсын, елге, жұртқа, қалыққа енді судың латығымыз бітіп, соның қызығын көрейік. Бір ғана Көксу ауданының 108 шақырым ирригациялық жүйесі жаңартылып жатыр. 9 канал жаңадан салынады. 7 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп, мердігерлер жобаны уақытылы аяқтауға сенім білдіріп отыр. Шекара деген каналда 5,5 километрдің уже 3,5 километрін ауыстырып болдық. Бұл жерде қазір істеп атқан 48 адам шекара каналында 17 техника. Келешекте Жетісу облысында үлкен 6 су қойма салу көзделген. Бұл да игерілмей жатқан суармалы алқаптарды игеруге және жыл бойына сумен тұрақты қамтамасыз етуге септігін тигізеді. Теуге ақша бөлінді, теу жасалса, ары қарай пезге ақша бөлінсе, уже сімірге уже строительство құрылысы басталады. Жетісу өзен көлі мол аймақ қатарында болғанмен жылдан жылға су тапшылығы сезілуде. Мамандардың айтуынша, диқандардың дені су үнемдеу технологиясына, яғни жаңбырлатып немесе тамшылатып суару әдісіне көшпей, тіршілік нәрінің ысырап болғаны ысырап. Әмбе шаруаларда ол үшін біраз шығындалу керек. Айтпақшы, биыл Жетісу облысының колледждерінің бірінде су шаруашылығына қажет мамандар дайындалатын факультет ашылады. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы. Атом энергиясы Қазақстанның экономикалық әлеуетін артырады. Себебі инвесторлар үшін тұрақты қуат көзінің болуы өте маңызды. Бұл туралы Таяу Шығыс техникалық университетінің қызметкері мәлімдеді. Белге Демиркөздің айтуынша, атом электр станциялары уран таблеткаларымен жұмыс істейді. Көлемі 1 текше сантиметр болмайтын уран отынын өндірілетін энергия 1 тонна көмірмен немесе 500 текше метр газбен тең. Бұл қоршаған ортаны қара түтінмен ластамауға әрі үнемдеуге сеп. The education is right now being taken care of by Rosatom. Сондай-ақ, атом энергетикасында мамандар дайындау өте маңызды. Түркия өз студенттерін Ресейдің Росатомында оқытты. Анкара мен Стамбулдың техникалық университеттерінде ядролық инженерия факультеттері бар. Бір байқағаным, көп қазақстандық шет мемлекеттерде жұмыс істеп жатыр. Оларды елге қайта шақырып, білімі мен тәжірибесін осы саланы дамытуға пайдалануға болады деп ойлаймын. Бүгін еліміздің барлық өңірінде жыл сайын өтетін 10 жасыл күн атты республикалық челленджі басталды.
экологиялық челлендж жобасын қабыл алды. Қоршаған ортаны қорғау мақсатында қоқыстарды жинап сұрыптау жұмыстарын ұйымдастырды. Мәдени және ақпарат министрлігінің ақпаратынша, бұл челлендж аясында 10 күнде 10 эко-әдеттер қалыптастыру жоспарланған. Оның ішінде эко-сөмке уақыты, жаяу жүріңіз, жалпы энергия үнемдейтін шам, суды үнемдеу, қоқыс сұрыптау бағыттары қарастырылған. Қатысам деушілер әлеуметтік желіде 10 жасыл күн хэштегін қолданып, челлендж аясында фотосуреттер мен видеолармен бөлісу керек. Сондай-ақ біргеміз таза әлем 2022 парақшасын белгілеу қажет. Ал Ақтауда жалпы халықтық сенбілік өтті. Тазалық акциясы бірнеше жерде ұйымдастырылды. Соның бірі теңіз жағалауына тұрғындар көп жиналды. Шамамен 5 шақырымға жуық жер қоқыстан тазартылды. Жағалаудағы сәулет мүсіндері де қайта сырланып, қураған қамыс орылды. Дала сахнасында өнерпаздар ән салып, сенбілікке қатысқан көпшілікке мерекелік көңіл күй сыйлады. Сондай-ақ ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Біздің Ақтау Қазақстан бойынша ең таза қала, оған бәрі куә, бәрі білет, келіп кетіп жатқан қонақтар айтып жатыр, естіп жатыр. Сол тазалығымыз сақтайық. Ертең құрылысшылар күні, ел дамуына елеулі үлес қосып, өркениеттің қалыптасуына елеулі үлес қосатын мамандардың еңбегі ерен. Салада 40 жылға жуық қызмет ететін Елік Ақановтың айтуынша, құрылысшы болу бұл ғасырда өз қолтаңбаңды қалдырумен тең. Дегенмен көк аспанмен таласып, зәулім сарайлар салып жүргенде, қызметкерлерге төнетін қауіп көп екені де рас. Ол өзі бірнеше мәрте жарақат алса да, сәулет өнерінен бас тартпағанын айтады. Все было хорошо. Бұл кәсіп, ата кәсіп, қоғамның ажырамас бөлшегі. Құрылысшылар болашақты қалаушы мамандық. Өмірімді осы салаға арнағаныма еш өкінген емеспін. 38 жыл жұмыс істеп жүріп, бір рет денсаулығыма қатты зиян келді. Құрылыс кезінде қорғаныш бетпердесін кимей, бояғыштардың есінен ұшынып қалғаным бар. Содан бір ай бойы төсек тартып жатып қалдым. Қалай болса да, бұл саланы жаным сүйеді. Тасқын судан зардап шеккен ақмолалықтар жаңа үйлеріне жыл соңына дейін қоныстанады. Бүгінгі Шалғайдағы елді мекендерде 331 тұрғын үй салынып жатыр. Небәрі бірнеше айда бой көтерген баспаналардың құрылысы аяқталуға жақын. Ал күндіз-түні тынымсыз еңбек етіп жүрген құрылысшылар ел алғысына бөленуде. Еңбек адамдарымен әріптесім Омысындық Наурызбаева тілдесіп келген болатын. Ауа райына қарамай, мына үйлерді тезірек бітіру үшін екі сменамен жұмыс істеп отырмыз. Ақ жауын жауып тұр, күні түні жауып отыр. Осында жүргенімізге 4-5 ай болып қалды уже. Құрылысшылар күндіз-түні тыным таппайды, екі ауысыммен жұмыс істейді. Көбі отбасынан жырақта еңбек етеді. Басты мақсат қойылған міндетті абыроймен атқару. Фундаментті бастадық қой, осы үйлерді міне. Таңға сағат 6:30-да келеміз, кешкі сағат 9:00-ға дейін жұмыс істейміз осы жерде. Соған жанталасып істеп жатырмыз, сағынып жатырмыз, сағынамыз, бала шаға бар. Құзғандап тұрамыз күнде. Сағындың ғой сендерді? Сағындың біраз, біраз болды көрмеген сағындың ғой деймін. Іргетасы бірер ай бұрын қаланған бұл үйлер жақында ел игілігіне беріледі. Бірер күнде ішкі әрлеу жұмыстары аяқталып, аула абаттандырылады. Құрылысшылардың бұл еңбегі елеусіз қалмақ емес. Құрылысшыларға ризамын, осы жұмыстарын істеп жатқандарына келіп тұрамын. Таңертең де азанда да келем, кешке қарап кетем. Бәрі әпедемі оң-поң істеп жатыр екен, шапшаң істейді. Құрылысшыларға артылған міндет көп, ауыр жұмыс мол жауапкершілікті талап етеді. Шапшаңдық пен сабырлық та қажет. Ел алғысын арқалаған жандар қарапайым халықтың артқан сенімін ақтау үшін мүдірмей еңбек етуге дайынбыз дейді. Омысындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы. Өзгеде ақпарат, Ыстамбұлда қазақстандық «Почти мача» комедиясының түркиялық ақпарат құралдары өкілдеріне арналған жабық көрсетілімі өтті. Ал бүгінен баста фильм Түркияның 80-ден аса кинотеатрларында көпшілік көрерменге ұсынылады. Бұған дейін қазақ киноларынан түрік тіліне тек тарихи фильмдер аударылған. Ал жастарға арналған комедия жанрындағы фильм алғаш рет көрсетіліп отыр. Көрсетілімге жиналғандар фильмге жоғары баға берді. Картинада анасы аз уақытта үйлендіргісі келетін Даймир атты жас жігіттің басынан өткен қызық оқиғалар сәтті өрілген.
Неғұрлым басқа мәдениет және киносын танысақ, соғұрлым бір қадам алды да жүреміз деп ойлаймын. Біз тек қана Түркия нарығына емес, сондықтан бүкіл әлемге қазақ киносын танытамыз деген жоспарымыз бар. Жақында мысалы Қазақстан-Америка сопродукция «Countdown to Chaos» деген фильмге қазір дайындық жүргізіліп жатыр. Мысалы Голливудтың танымал актерлары және Англия, Түркияның танымал актерлары ойнайды. Париждегі қазақ диаспорасының өкілдері Олимпиада ойындарының қола жүлдегері Назым Қызайбайды құттықтап, естелік сыйлықтарын табыстады. Естелікте Парижде міне башня бар, бәрі бар. Қазақтың туын биік көтерген қазақ қызына алғысымыз өте зор. Шараға Қазақстанның Франциядағы елшісі, туризм және спорт министрлігінің өкілдері қатысып, спортшымызға жылы лебіздермен Париж төрінде Қазақстанның намысын қорғап, көк туымызды желбіреткені үшін алғысын айтты. Алтын алмағанда қынжылып жүрген Назымның өзі мұндай қолдауға ие болғанына қуанышты екенін айтып, 2028 жылы ақштың Лос-Анджелес қаласында өтетін Олимпиада ойындарына мықты дайындықпен барып, чемпион атану үшін барын салатын жеткізді. Әрине, бүкіл ел болып шулап, құттықтаулар келіп жатыр, қолдаулар көп деген ойлар кезінде де көп адамдар жазды. Бәріне үлкен алғыс. Алдағы жоспар енді бірінші елге оралып, отбасыммен біраз уақыт өткізіп, себебі біз отбасымыздың ішінмен де көрпегелі қанша уақыт болды. Жаттығу жерін біраз демалып, содан кейін жаттығуға қайтадан кірісемін. Ал елге оралған Париж Олимпиадасының грек-рим күресінен күміш жүлдегері Демеу Жадраевты әуежайдан туған туыс, дос-жаран мен жанкүйерлер осылай ерекше құрмет көрсетіп, мойнына көтеріп алып шықты. Қолдап келгендердің қатарында Демеуге медеу болған анасы Күлипа Бижанова да бар. Жазғы Олимпиадада 77 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен балуанымыз жартылай финалда әлем чемпионатының екі мәрте күміш жүлдегері Санан Сүлейменовті жеңген еді. Тәуелсіз Қазақстан тарихында бұл салмақ ақта бірде бір спортшымыз Олимпиаданың финалында күреспеген. Қазақы салт-дәстүрмен Европа төрінен жеңіспен келген жүлдегерге шапан жабылды. Әрине енді ел үшін, жер үшін болғаннан кейін барымыз салдық енді. Бұйырған күміс болды. Күлем деген сондай нәрсе ол. Бір күн былай, бір күн былай, бір күн жеңесің, бір күн жеңілесің. Талай жылға еңбегі қойды. Осы олимпиадаға барғанда орын алсам екен деп армандап барды. Арман орындалды балам. Көк туымызды желбіретіп Қазақстанымыздың байрағын көтергенде бәріміз қуандық. Үй ішімізбен қуандық. Иә, көк туымыз желбірей берсін. Бүгінгі мереке құтты болсын. Аман есен болыңыздар. Армыстар, студияда Аяжан Баубекқызы, 11 тамыз, жексенбіге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Солтүстікте күн құбылмалы, ауа температурасы Петропавл мен Қостанайда түнде плюс 11-10, күндіз 20 градусқа дейін көтеріледі. Көкшетау мен Павлодарда күндіз 20 градус жылы, түнде 10-13 градус нөлден жоғары. Орталыққа тоқталса, Қарағандыда көшпелі бұлт шығады, күндіз 21, түнде 10 градус жылы. Жезқазғанда өткінші жаңбыр түнде 13 градус жылыны көрсетсе, күнде 28 градус нөлден жоғары. Шығысқа қарай ойсақ, сынап бағанасы Семей мен Өскеменде күндіз 21-22, түнде 14-13 градус жылы болады. Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, Орал мен Атырауда ауа температурасы күндіз 28-31 градус ыстық, түнде Оралда 18, Атырауда 21 градус жылыны көрсетсе, Ақтөбе мен Ақтауда күндіз 0-ден 26-28, түнде Ақтөбеде 18, Ақтауда 23 градус жоғары болады. Оңтүстіктің басым бөлігінде көшпелі бұлт шығады, тек Талдықорған мен Қонаевта жаңбыр, сынап бағанасы түнде 19-21, күнде 29-30 градусқа дейін көтеріледі. Қызылорда мен Түркістанда күндіз 34-35 градус ыстық, түнде 19-21 градус жылы. Таразда күндіз 31, түнде 18 градус нөлден жоғары.
мегаполиске қарай ойсақ, Шымкентке күн ашық, күндіз 33, түнде 19, Алматыда жаңбыр жауы ықтимал, күндіз 29, түнде 21 градус жылы. Елордамызда термометр бағаны күнде 21, түнде 12 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосылып болсын.